Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Қоқиқаздың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Ерте заманда адамның мейірі мен пейілі тарылып кетеді. Құдай оларға налып, құтын алып, жұт жібереді. Айдың көлі тарылып, шөлге айналады. Бетеге қурап, белге айналады. Өзендерді су алады, ормандары қуарады. Аң құсы тым-тырақай қашады, елдің ішін ауру басады. Жұрт аштан қырылады. Тірі қалғаны қорғалжынға келіп тығылады. Құдай тек қорғалжын көлін ғана аман сақтапты. Оған кінә тақпапты. Себебі бұл көл адам атаның бір тамшы жасынан пайда болған екен. Пейіштен қуылғанда адам ата мен Хауана жердің екі бұрышына түседі. Екеуі бірін-бірі сағынып, көп жыл іздеп жүріпті. Адам ата сарыарқаның төсінен өтіп бара жатып, сағыныштан жылап, көз жасын бұлаған екен. Сол жасынан бір көл пайда болыпты. Кейін үлкейіп, жауын-шашынмен толыпты. Көлдің тұзды келетіні содан екен. Елге жұт келгенде жұрт сол қасиетті көлді сағалапты. Құдайға бәрі жылапты. Тоқтата көр деп сынақты. Мейірімді Құдай олардың күнәсін кешіпті. Кенет алыстан денесі тайыншадай үлкен, әппақ құстар ұшып келеді. Олар аш-жалаңаш адамды көріп жаны ашиды. Оларға өз тәндерінен ет жұлып бере бастайды. Жұрттың қарны тойып, жан сақтайды. Көктен жауын жауып, өзен көл сумен толып, тіршілік қайта тіріледі. Тайыншадай құстар денесінен ет жұлып бере беріп кішірейіп кетіпті. Ал тұмсығы имек болып қалыпты. Қаны ағып қанатымен қауырсынын аяғын бұлғаған екен. Құдай сол қанды құстың түсі етіп таңдапты. Жұрт құстың қызғылт түрін көргенде баяғы аштық кезі есіне түсіп, тәубе етеді екен. Құстың қоқиланған пошымына қарап, оны қоқиқаз деп атапты. Содан бері қоқиқаз қорғалжынға көктем айында келіп тұрады екен. Көлдің көркін жайнатып, құстарды сайратып, табиғатқа әсем өң салады екен. Бұл құсты нақақ өлтірсе, Құдай елге жұт жібереді деп сенеді. Әрі қарай қоқиқаз туралы қызықты мәліметтер. Қоқиқаздар дене бітімі ерекше, тұмсығы имек, сирек кездесетін құстар. Қоқиқаз тәрізділер сабы және қоқиқаздылар тұқымдасының жалғыз туысы. Қызыл қанат деп те аталады. Қорғалжын қорығындағы теңіз көлінде ғана ұялап жұмыртқалайды. Ол басын суға батырып, түбін қопарып, судағы жәндіктерді аузына толтырып, сүзіп алып қоректенеді. Ұя жасауға да су түбіндегі тұнбаны пайдаланады. Ұшып бара жатқан қоқиқаздың қанаттары лапылдап жанған оттың жалынына ұқсас болғандықтан, оларды кей халықтар от немесе жалын құс деп те атайды. Қоқиқаз дүние жүзіндегі бойы ең биік және аяқтары мен мойны ұзын құстар. Дене бітімі жұмыр, дене тұрқы ірі әрі жабайы қаздарға ұқсас. Сондықтан қоқиқазды халық арасында қызыл қаз деп те атайды. Қораздары мекиендерінен үрлеу, бойының биіктігі 91-120 сантиметрдей, қораздарының салмағы 4,5 килограмм, ал мекиендерінікі 3 килограммдай. Қанаттарының ұзындығы 35-49 сантиметр. Ересек қоқиқаздардың қауырсындарының түсі ақ, қызғылт, ұштары қара, ұзындығы 11-16 сантиметр. Тұмсықтарының екі жақ жиегіндегі тілімденген түс шелері қоректенген кезде сүзгіштік қызмет атқарады. Қоқиқаз топтанып тіршілік етеді. Тұмсығы орта тұсынан бірден төмен қарап иіледі де қоқиып тұрғандықтан қоқиқаз деп аталған. Мойынның пішіні латынның С әрпі тәрізді. Жіліншігі сирағынан 3 еседей ұзын, саусақтарының арасы терілі, жүзу жарғағымен байланысқан. 4 тұқымдасқа бірігетін 3 туысы 6 түрі бар. Олардың көпшілік түрі экваторға жақын белдеуде кеңінен таралған. Орталық және оңтүстік Америкада, Африкада, Еуразияда көптеп кездеседі. Қоқиқаздың кей түрлері
қоныс аудармай бір орында тіршілік етеді. Қазақстанда теңіз, Шалқар теңіз көлдері мен Каспий теңізінің солтүстік-шығыс жағалауында асау балық, қоқай, есей, қорғалжын, сұлтангелді, үлкен және кіші Қаракөл су айдындарында қызғылт қоқиқаздар кездеседі. Қоқиқаздар жүздеп, мыңдап, бір мыңға ұя салып жұптарын жазбайды. Ұядағы 2-3 жұмыртқаны кезектесіп басып шығарады да алғашқы 2 айда құрамы дәрумендерге бай құс сүтімен асырайды. Жеген тамақтарын асқазанда өңдеп, тұмсығын балапан аузына апарғанда ақшыл қызыл түсті сұйықтық тамшылап ағады екен. Мұның сыры әлі күнге дейін ашылмаған. Ересектері ұшып кеткенде балапандарға қарауға қалған 1-2 тәрбиеші қоқиқаздардың мыңдаған балапанды жүзуге апарып, ұясына қайтаруы адамдарды таң қалдырмай қоймайды. Жұптарын жазбай, таяз су жағалауына сазбалшықтан, құмнан және су өсімдіктерінің қалдықтарынан араластырып ұя салады. Ұясының беткі жағы жалпақ, түбі конусқа ұқсас сүйірлеу әрі су бетінен 15-20 сантиметрдей шығып тұрады. Ұясына 1 кейде 2 жұмыртқа салып, оны қоразы мен мекиені кезектесіп басады. 30-32 күннен кейін балапандары ұядан ұшады. Балапандары тез өседі, жақсы жүзіп, сүңги алады. Қоқиқаздар жылқысы Қазақстанға наурыз-сәуір айларында ұшып келіп, қазан-қарашада Иран, Ауғанстан, Пәкістан аумағына қоныс аударады. Қоқиқаздар шаянтәрізділер мен ұлулар мен жәндіктердің дернәсілдерімен, балдырлардың және су өсімдіктерінің тұқымдарымен қоректенеді. Олардың тіршілігі үшін суы таяз әрі тұзды су айдындары өте қолайлы. Саны жылдан жылға азайып барады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.